Дейінгі жалпы армандаған армандарың орындала берсін, осыған дейінгі армандарың бірге жетіңдер. Өсіріп жатқан Әмин. ұлдарың, қыздарың үміттерін ақтайтын, дейінгі армандарың бірге жетіңдер. Өсіріп жатқан Әмин. ұлдарың, қыздарың үміттерін ақтайтын, өздерінің елдің азаматы, азаматшасы бола берсін. Баршамызға жұғысты болсын. Мына жерде қазір енді асықпай танысатын боламыз, мына жерде қазір енді асықпай танысатын боламыз. Бауырым, ең бастысы пейілің көрініп тұр ғой, дастархан жайып жатсың, пейіліңе бере берсін, Алла бұйырса. Жақсы екен пейіл. Енді ата ағамызды Каспиймен алып келдік, оны лақтыратын боламыз. Енді тілектің басын, қаптың басын ашып бердік. Одан кейін енді дейді, мыңның бірі Қыдыр, 40-тың бірі уәли дей ма? Иә, айта берейік, айта берейік. Жалпы біреу қабыл болса, біреу қабыл болса, иншалла, барлығымыздың айтқан тілегіміз қабыл болады, иншалла. Сондықтан да Әмин. Бүгін айтылып жатқан тілектің барлығы Алланың құзырында қабыл болсын, тек қана жақсылық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әмин. Қуаныш, бұл не деген бақыт! Қандай жақсы той! Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт! Адамдар жиналып жатырсың ғой, приятно. Сейчас если будет драка, не удивляйтесь. Почему драка? Да, ну, если где Дарина, там и драка. Сейчас она не такая. Сейчас она успокоится. Я думала, это неправда. Жіберсе. Тәртіпсіздер. А, не, не, не. Дарина, где твоя? Я думала, это неправда. Жіберсе, тәртіпсіз. Бүгін кеш өте керемет өтіп жатыр. Сен керемет дастархан жайғансың, барлығы сондай қуанышты, көңілді, барлығы сені сыйлап, сондай құрметтеп келіп жатыр. Жасыңа жас қоса бер, балапандарың өсе берсін, балапандарың көп болсын, құдай қаласа. Ал, а, вне очереди. Темірлан, Темірлан, красавчик. Қыздар, давайте, барлықтарыңа ас болсын. Альбина. Айдана, стой, бізде түсін қалайық та, бізде түсін қалайық. Қасымызда Мұхтар, мысалы, ас болсын, дорогой. Оу, Луиза, красотка. Самая позитивная девочка на свете. Муа. Да, любимая. Та-да-да-да-дам. И шашлык в студию. Жеуін жеп дейсің ғой. Тан-тан-тан-тан-тан. Не деген иіс. Күшті. Ал енді мен қай жерге келдім десеңіздер, Мадинаның туған күніне, Тима, Мадина Ходжаның туған күні. Прям красавица, қараңыздаршы. Красотка. Бай, мынандай. Қараңыздаршы, қандай күшті. Мына жақта Рома отыр. Рома қол тимей жатыр. Жоқ, жоқ. Мына баклажкасы көрінбей тұр, вообще көрінбей тұр. Көрінбейді, көрінбейді, не переживай деп. Қазір міне. Кімде? Не, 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 не. Мына жақтағыларды түсіріп жібердім. А мне приятного аппетита! Мадина, осындай дастархан жайып жатқаныңа өте қуаныштымын. Уже бір үйдің, бір үлкен дастарханнан, бір үйдің, семьяның келінісің. Я рада, что сен мынандай дәреже Салфеттің барына шүкір әйтеуір. Болды ма?